Қаланың қақ ортасынан осындай тамаша локациядан пәтер іздеп жүрген болсаңыздар, бұл видео дәл сіздерге арналады. Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Мінекей, топовая локация, жилой комплекс Ханзада, үш бөлмелі пәтер шикарный ремонтымен шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, керемет аула, керемет локация, жан жағында университет, Мадлен, садики, детский площадка, жаныңызға не керек, бәрі тиіп тұр. Қазір сіз болып, біз болып ішін обзор жасаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Ал кеттік, пәтердің ішін бірге тамашалайық. Мінекей, осындай тамаша бизнес санаттағы үй болғандықтан, төбе биіктігі 3 метрді құрайды. Осындай керемет неоклассикалық ремонт. Кірген кезде прихожая, кең прихожая, встроенный шкафтар. Мына жерде бір санузелдің орны. Мінекей, кіреміз, көреміз. Бірінші санузелдің орны. Бұл жерде екі санузел қарастырылған. Төрде осындай керемет кухня. Кухняда толық жиһаздарының бәрі встроенный, мінекей, орнатылған. Тамаша жарасымды шкаф, мінекей, мына жерде де шкаф. Осындай тамаша локация. Мінекей, оператор, бері келеміз, мына жерден көреміз. Керемет көрініс. Мінекей, локация жаңа айта кеткендегідей, Байтұрсынова көшесінің бойында орналасқан. Мінекей, қарама қарсы жақ беткейінде бірнеше Мадлен, кафе, бәрі рядом тиіп тұр. Мына встроенный шкаф, бәрі с подсветкой, шкафтарының бәрі. Кеттік, дальше обзор жасайық. Мынау тамаша холл бөлмесі. Бұл жерде лоджиясы қарастырылған, кондиционер орнатылған барлық жерде. Мінекей, мынау тамаша лоджия, тоже көшеге қарайды терезесі. Керемет көрініс и тамаша жарасымды люстры. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, мінекей, ТВ зона. Ал мынау үлкен санузел, основной санузел. Бұл да дап дайын. Ванная комната бұл жерде. Ал төрге келетін болсақ, төрге келетін болсақ, төрде екі жатын бөлмесі. Біреуі үлкен хозяйская спальня, үлкендерге арналған үлкен спальнясы. Мінекей, тоже өзіне жарасымды люстра, бра, екі терезе, өте жарық бөлме, прям екі жаққа да қарайтын осындай тамаша көрініс. Енді түнде мына жерден көрсеңіздер, вообще керемет көрініс болады. Лас Вегас, жан жағының бәрі осындай тамаша инфраструктурасы өте дамып тұрған районның бірі, қаланың қақ ортасы, золотой квадрат. Мінекей, и мынау детская комната. Мына жерде университет жан жағымызда, Қонаева, Байтұрсынова, ар жағында Риксос. Мінекей, тамаша локацияда осындай үш бөлмелі пәтер шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Бағасы да келісімді. Ұнап жатқан жағдайда астындағы номерлермен хабарласып, толық мәліметті ала аласыздар. Алып үлгереміз, горящий срочный вариант.